Bismillah, alhamdulillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve man ittebahu da amma ba'd. Barakallahu fikum borlar. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve barakatuh. Bugün haberlerimizde tekeli efirimizin tahribi Erihna bis salah, namaz ben rahattandır degen ötemanızda tahrib bolatın. Şeyh Abdurazak Al-Badr Hafizahullah sözün bastığı kere aytadı. As-salatu kurratu uyunil muhibbina fi hadihi dunya lima fiha min munajati man la taqarrul uyunu ve la tatmainul kulubu ve la taskunun nufusu illa ileyhi. Rasında namaz ol bu dünyada Allah'ta jaksa körgen Allah'a degen jüreklerindeki mahabbat jogarı derecege jetken adamdardın münajat kılatın, Allah'pen söylesetin, bar mung muhtajların tögetin orna deyt. Jäne bul namaz arkalı gana olardın közleri kuanış tabadı, jürekleri tınıştıkka bölenedi, sondayak näpsileri rahat tabadı. وَتَنَعُّمُ بِذِكْرِهِ وَالتَّلَذُّذُ وَالْخُضُوعُ لَهُ وَالْقُرْبُ مِنْهُ وَلَا سِيَمَا فِي حَالِ السُّجُودِ. Сондай адам намазда кезде ол Аллах Тағаланы еске алу мен нығметке бөленеді. Сондай Аллах Тағаланың алдында өзін қор әрі төмен санау арқылы Аллахтың алдында дәрежесі өсе береді, жоғарылай береді. Әсіресе сәждеде жатқан халінде кезінде деді. وَتِلْكَ الْحَالُ أَقْرَبُ مَا يَكُونُ الْعَبْدُ مِنْ رَبِّهِ فِيهَا. Өйткені адам сәждеде жатқан кезінде Раббысына ең жақын сәтте болады. وَمِنْ هَذَا قَوْلُ النَّبِيِّ صَلَى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ. Осы тұста, яғни намаз бен рахат табу мәселесіне қатысты пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Білалға былай деп айтқан екен. Бұл Ахмадта, Абу Даудта келетін хадис. Бұл хадис имам Аль-Бани рахимахуллах сахи деген. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям намаздың уақыты кірсе Білалға: «Я Білал, арихна бис-сала». Ей Білал, азаныңды шақыр, бізді намазбен рахаттандыр деп айтатын болғанда, қараңыздар, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям және сахабалар намаздың уақытын асыға күтетін болған. Намаздың уақыты кірсе, олар қуанып шаттыққа бөленетін болған және өздерінің рахаттарын, тыныштықтарын тек намаздан ғана табатын болғанда, сол үшін Білалға: «Ей Білал, бізді намазбен рахаттандыр» деп айтатын болған. فَعَلَمَ بِذَلِكَ أَنَّ رَاحَتَهُ فِي الصَّلَاةِ. Осы арқылы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өзінің рахаты намазда екенін айтты, хабар берді. كَمَا أَخْبَرَ أَنَّ قُرَّةَ عَيْنِهِ فِيهَا. Сондай-ақ басқа бір хадисте пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям намаз ол көзінің қуанышы екенін хабарлатты. Пайғамбарымыз хадисте айтады: حُبِّبَ إِلَيَّ مِنْ دُنْيَاكُمْ النِّسَاءُ وَالطِّيبُ وَجُعِلَتْ قُرَّةُ عَيْنِي فِي الصَّلَاةِ دِيدِ. Сендердің мынау қызығатын дүниелеріңнің ішінде маған сүйікті етілді дейді әйелдер мен әтір иістер, яғни хош иістер маған сүйікті етілді дейді, бірақ менің көзімнің қуанышы намазда жасалды дейді. Неге пайғамбарымыз салсам көзімнің қуанышы бар рахатым дүние немесе жаңағыдай хош иістерде деп айтқан жоқ? Өйткені оның жүрегіндегі бірінші орында намаз тұрғанда. Ол иә, адам қызығатын нәрселерден жай ғана сүйікті етілді деді, бірақ жүректегі ең ұлы орын алатын нәрсе, жүрек ол арқылы ләззатқа бөленіп көзі тыныштық табатындай, көзі қуанатындай нәрсе ол намаз екен да. Баракаллаху фикум. فَأَيْنَ هَذَا مِنْ قَوْلِ الْقَائِلِ نُصَلِّي وَنَسْتَرِيحُ مِنَ الصَّلَاةِ. Ал кейбір адамдардың мына бір айтатын сөздері бар дейді. Осы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям сүннетіне қаншалықты сай дейді? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның манхажына, бізге көрсетіп кеткен жолына қаншалықты сәйкес келеді дейді. Олар айтады дейді: «Тез-тез намаз оқып алып, намаздан демалайық» деп айтады дейді да. Ал негізі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям және сахабалар намазға кірумен демалатын болған да, намаз оқумен демалатын болған. فالمحب راحته وقرة عينه في الصلاة والغافل المعرض ليس له نصيب من ذلك. Сол үшін Аллах Тағаланы жақсы көретін, Аллах Тағаланың бұйрықтарын орындайтын адам ол намазда қуаныш табады, намазда тыныштық табады және көзінің қуанышы намазда етіледі дейді.
Ал Аллах тааланы зикр этүүдөн баш тартып жүргөн, гапирликте салгырттыкка салынып жүргөн адам бул нерседен эч бир өлөшсүз болот деди. Бали салату кабиротун шаккатун алейхи, тепти намаз ул адамга эң ауыр нерсеге айналды. Сол үчүн Аллах таала не деди? Ва иннаха лакабиротун илля алал хошиин дед. Вастаину бис сабр ва сала, менин намаз окууларың аркылы, сондай ак сабыр кылууларың аркылы дуа тилеңдер, сураңдар жардам, сураңдар деди. Арасында намаз ва иннаха лакабиротун илля алал хошиин, намаз Аллахтан коркатындардан башка адамдар үчүн өтө ауыр, сондай өтө кыйын, үлкен нерсе этилди дейт да. Яни мунафиктар үчүн Аллахка толук дарежеде иман келтирмеген адамдар үчүн намаз өтө ауыр бир кулчулуктун түрүнө айналганда. Иза қама фиха каанаху алал жамли хатта йатахалласа минха, сондуктан ул намазга турса бир шоктун үстүндө тургандай, яни тез-тез кутулуксу кеп турат дейт да. Ва ахаббу салати илейхи ажалуха ва асрауха, ар ул үчүн эң сүйүктүү намаз кыска ар тез окулган намаз болуп табылат дейди. Энди ошо сыйпаттарды карайк азыр, биздин боюмузда барбы, жокпу? Эгер биздин боюмузда ошо сыйпаттар бар болсо, онда аны тазалауга, одан кутулууга тырышайык. Ал эгер мындай сыйпаттар жок болгон болсо, Аллахка шүкүр этип, Аллах тааладан биздин ыхласыбызды, биздин кулчулук ибадаттарыбызды арттырууну сурайк. Караңыздар. Мунафиктардын намазынын сыйпаты да айтады. Эгер турса, шоктун үстүндө тургандай турат. Адам шоктун үстүндө калай турат? Тыпыршып турат, э, бир орунда турмайды. Кутулгусу кеп турат. Сондай ак ал үчүн эң сүйүктүү намаз тез ары жылдам окулган намаз. Фа иннаху лейса лаху курроту айнин фиха, жане көзүнүн кубанышы жок ал намазда. Ва ла ли калбихи рахатун биха, сондай ак жүрөгү тынчтык таппайды ал намаздан. والعبد اذا قرت عينه بشيء واستراح قلبه به فاشق ما عليه مفارقته. Ал негизи адам жүрөгү эгер бир нерсени лаззат сезетин болсо, жүрөгү бир нерсе аркылуу дем алатын болсо, сондай ак көзүнүн кубанышы эгер анын көзүнүн кубанышына эгер бир нерсе айналатын болсо, ал адам ал нерсе менен коштошкусу келмейт дейт. Көрөсүңөрбү? Мисалы бир нигметтерди алып карайтын болсок, бирөө бир нигметтин түрүн жакшы көрөт да. Бир кыдыруудун, бир саякаттын түрүн жакшы көрөт. Саякаттагысы келет, немесе тагы да башка бир рахаттар менен бир лаззаттангысы келет. Ол аны бүтпесе экен деп ойлойт да. Бүтпесе экен деп аңсайт. Дәл сол сыякта намазга шынайы берилген адамдар намаз менен сондай карым-катнаса да, намаз аякталмаса экен, намаз таусылмаса экен, көбүрөөк окуса, узагыраак турса экен деп намаздан шыккылары келмей турат. Ваттакаллуфул фариг аль-калб мин Аллах ваддарил ахир аль-мубтала бимахаббати дунья ашакку ма алейхи сала вакруху ма илейхи тулуха ма тафарругухи ва сухатихи ва адам иштигалихи. Негизи сол дүнүйөнү жакшы көрүү менен сыналган жүрөк, дүнүйөгө кирип кеткен жүрөк, оган эң үлкен нерсе намаз болуп келет дейди. Онун убакыты боло тура, ден саулугу түгөл боло тура, ден саулугу шыдам, дени сау боло тура, убакыты толук табыла тура, колу бос боло тура, ал намазды тез окуп таштагысы келет да. Намазды узагыраак окуудан баш тартады, кашады. Осунун баарлыгы жакшы эмес сыйпаттар негизи. ومن ما ينبغي أن يعلم أن الصلاة التي تقر بها العين ويستريح بها القلب هي التي تجمع ستة مشاهد. Энди караңыздар, кимде ким намаз аркылуу дем алгысы келетин болсо, намаз анын рахатына, ары көзүнүн кубанышына айналууду каалайтын болсо, унда миндеттүү түрдө ал адамда келеси 6 көрүнүш табуу керек дейт боюнда. Келеси 6 көрүнүш кимнин боюнда табылатын болсо, ал адам намаздан рахаттанып жүргөн, намаз аркылуу көзү кубанып жүргөн адам экен. Айтады, биринчи көрүнүш аль-машхад аль-аввал аль-ихлас. Биринчи көрүнүш, яны намазды ихлас менен окуу керек. Ва хуа ан якуна аль-хамилу алейха ва ад-даи илейха рагбатул абди филлахи ва махаббатихи ла ва талабу мардатихи ва аль-курбу минху ва ат-тавадду илейхи ва имтиталу амрихи бихайсу ла якуну аль-баиту лаху алейха хаззан мин хузузи ад-дунья аль-баттата бал яти биха ибтигаа ваджхи раббихи аль-аала махаббатан лаху ва хауфан мин азабихи
وَرَجَاءً لِمَغْفِرَتِهِ وَثَوَابِهِ. Айтада, адам намазға тұрған кезде оның ең басты мақсаты Аллаһтың разылығын табу, Аллаһтың разылығына бөлену, Аллаһты разы қылу, Аллаһтың махаббатына жету болу керек та. Және оны сол намазға дүниенің ешбір үлесі қызықтырмау керек. Яғни біреулер намазды қасындағы бір бастығы, оған бір көмектесіп жүрген адамы оқып жүрген үшін соның қасында жиын айтыр, мен де бір жақсы жақтан көрініп қалайын деген сияқты бір жаман бір ниеттермен оқу мүмкін де, Аллах сақтасын. Немесе біреулер Аллах тағала сипаттағанда йорауунан нас, мұнафиқтар сияқты адамдар көрсін деп, адамдардың мақтауы үшін, адамдардың сөзі үшін, адамдардың көруі үшін оқу мүмкін, Аллах сақтасын. Егер олай оқитын болса, әлбетте ол адам намаздан рахат таппайды, көзі ол намаз арқылы қуанбайды. Баракаллаһу фикум. Яғни адам не істеу керек екен? Аллаһтың разылығын қалаған күйде, Аллаһтың азабынан қорққан көрінісе және Аллаһ тағаланың сауабы мен кешірімінен үміт еткен халде намаз оқу керек екен. Бұл бірінші көрініс. Екінші көрініс айтады: "Әл-машхад ас-сани машхаду сидқи ван-нусх". Яғни шыншылдық пен шынайылықтың белгісі көрінісі дейді. "Ва хуа ан юфарриға қалбаху лиллахи фиха ва йастахриғу джухдаху фи иқбалихи фиха аля Аллах ва джамъи қалбихи алейха ва иқаиха аля ахсанил вуджухи ва акмалиха захиран ва батина фа инна салата ляха захирун ва батинун". Айтады, намазға тұрған кезде жүрегінің барлығын тазалап, тек Аллах үшін қылу керек жүрегін. Намаздағы ниеті тек Аллах болу керек. Және Аллах тағалаға шынайы ұмтылу керек. Жүрегін жинап, барлық ниетін, барлық ықыласын тек Аллах үшін арнау керек. Баракаллаһу фикум. Әрі сол намазды сыртқы көріністе болсын, ішкі дүниеде болсын, толық көріністе орындауға тырысу керек дейді. Өйткені намаздың сыртқы және ішкі амалдары бар дейді. Фазахируха аль-афалул мушахада. Намаздың сыртқы амалдарына келетін болсақ, ол көзге көрінетін амалдар. Валь-ақвалул масмуа. Құлаққа естілетін сөздер. Ва батинуха аль-хушуу валь-мураҡабату ва тафриғул қалби лилла валь-иқбал бикуллиятиһи аля Аллах фиха бихайту ла йалтафиту қалбуху анху иля ғайрихи. Ал намаздың ішкі амалдарына келетін болсақ, ол Аллах тағаладан қорқу, Аллах тағаланың бақылап тұрғандығын сезіну және жүректің барлығын Аллах үшін босатып, толығымен Аллахқа ғана жүректі арнау. Сондай дәрежеде жүрек Аллахтан басқа ешнәрсені қаламау керек. Фахаза биманзилати рухи лаха. Бұл денедегі бір рух сияқты дейді. Валь-афалу биманзилатил бадан. Ал намаздың сыртқы амалдары ол адамның денесі, тәні сияқты дейді. Ал намаздың ішкі амалдары адамның рухы, жаны сияқты. Фа иза халат мина рухи канат кабаданин ла руха фиха. Канат кабаданин ла руха фи. Ал егер қашан намаздың ішкі амалдары намаздан бөлініп кететін болса, намазда табылмайтын болса, онда өлі дене сияқты болады. Яғни рух ажыраған өлі дене сияқты болады. Тек тәні ғана қалған, жанынан ажыраған адамның денесі сияқты болады дейді. Афаля йастахил абду ан юджахида ан юваджиха сайидаху бимисли залика. Адам өзінің Раббысын осындай жаңағыдай жүрегі Аллаһтан босаған көріністе жолықтыруды, адам жүрегі Аллаһтан босаған көріністе Аллаһпен жолығуға ұялмай ма дейді. Валихаза тулафу кама юлафу саубул халик ва йадрубу биха ваджху сахибиха ва тақул дайяка Аллаһу кама дайятани. Егер кімде кім намазын дұрыс орындамайтын болса, онда ол оралады екен. Ескі киім оралған сияқты оралады және сол намаз арқылы қияметте пенденің бетіне ұрылады екен. Яғни жүзіміз, намазымызды өзімізге қайтара көрме, бетімізден ұра көрме деген дұғаларды кейде естіп қалып жатамыз. Неге? Сөйтсек, ол негізі бар хадистерден алынғанда. Ол егер намазға немқұрайлы қарайтын болса, сол намаз арқылы оның жүзі ұрылады екен, сол адамның беті соғылады екен. Сөйтіп айтады дейді, дайяка Аллах кама дайятани. Намаз оған айтады екен, сен мені жоғалтып қойғаның сияқты, маған мән бермей, мені немқұрайлы оқығаның сияқты, Аллах та сені жоғалтып қойсын, Аллах та саған мән бермесін деп айтады екен. Ос-салат аллати камула захируха ва батинуха тас'аду ва лаха нурун ва бурханун ка нури ш-шамси.
hatta tu'rada ala Allah feyardaha ve yakbaluha ve tekulu hafizakallah kema hafiztani. Al kimde kimnin namazı kemel körünüste okulgan bolsa, ol sonday bir nur, er kıyamette sol adam üçün bir kujatka aynalat dedi. Onun nuru sonday ulu boladı, күннің жарығы сияқты болады екен де, бұл намаз ертең қияметте солай келеді екен. Сөйтіп Аллах Тағаланың алдына ұсынылады бұл намаз. Сонда Аллах Тағала одан разы болып, ол намазды қабыл етеді де, сонда намаз әлгі адамға рахметін айтады екен, қараңыздар. Оған бір жақсы дұғаларды айтады екен, айтады: "Хафизакаллах кама хафизтани", маған сақтық қылғаның сияқты, маған мән бергенің сияқты, мені уақытынан жібермей оқығаның сияқты, маған көңіл бөлгенің сияқты, Аллах та саған мән берсін, Аллах та сені сақтап қойсын деп айтады екен. Енді біз қандай намаз оқып жүргенімізге мән берейік. Қияметте қандай намаздан сөз естуді қалаймыз? Егер бізге қарсы дұға қылатын болса, біз құрылдық, біттік. Егер осылай жақсы дұға қылатын болса, онда Аллах Тағаланың разылығына бөлендік. Енді қандай жағдайда жүрміз, қандай намазды қалаймыз, өз-өзімізбен бір оңаша қалып сөйлесіп көрейік, өзімізден бір есеп алып, өзімізді бір қалыпқа келтірейік бауырлар. Әл-мәшхаду сәліс үшінші көрініс айтады: "Мәшхадул мутаба уәл иқтида". Яғни намазды оқыған кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға ерген күйде, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға толық ерген көріністе оқу. Ва хуа ан яхриса куллал хирси аля ликтидаи фи салати бин наби саллаллаху алейхи вассалам ва йусалли кама кана йусалли. Яғни пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам қалай намаз оқыған болса, дәл сол сияқты намаз оқуға тырысу. Ва йу'рида амма ахдаса ан-насу фи салати мин аз-зиядати ван-нуқсан вал ауда'и аллати лам йунқал ан расулиллахи саллаллаху алейхи вассалам шайун минха ва ла ан ахадин мин асхабихи радийаллаху анхум ажмаин. Және намаз оқыған кезде қазіргі таңда адамдар ойларынан шығарып алған неше түрлі жаңалықтардан, бидғат амалдар мен іс қимылдардан, әрекеттерден алыс болуы керек. Өйткені ол нәрсе пайғамбар сасамнан да сахабалардың ешбірінен де жетпеген. Әл-мәшхадур рабиъ төртінші көрініс, бұл айтады: "Мәшхадул ихсан". Яғни ихсанның көрінісі. Ихсан деген бұл иманның ең жоғарғы мәртебесі. Джибрилдің хадисінде баршамыз білетіндей, пайғамбарымыз асаннан Джибрил келіп, ислам не, иман не, ихсан не деп сұрайды. Сонда ихсан не дегеніміз, ол Аллах Тағаланы көріп тұрғаныңдай, немесе ол дәрежеге жете алмасаң, Аллах сені көріп тұрғанын ұмытпағандай дәрежеде құлшылық етуің деді. Яғни айтады: "Ва хуа мәшхадул мурақаба". Яғни Аллах сені бақылап тұрғанын шынайы сезінген көріністе намаз оқу керек те. Ва хуа ан яъбуда Аллаха каннаху яраху. Яғни Аллахты көріп тұрғандай құлшылық етеді адам. Ва хазал машхаду иннама яншау мин камалил имани биллахи ва асмаихи ва сифатихи хатта каннаху яра Аллаха субханаху ва тааля фауқа самаватихи муставиян аля аршихи йатакалламу би амрихи ва нахйихи ва йудаббиру амрал халиқа. فينزل الأمر من عنده ويصعد إليه وتعرض أعمال العباد وأرواحهم عند الموافاة عليه فيشهد ذلك كله بقلبه ويشهد أسماءه وصفاته ويشهد قيوما حيا سميعا بصيرا عزيزا حكيما آمرا ناهيا يحب ويبغض ويرضى ويغضب ويفعل ما يشاء ويحكم ما يريد وهو فوق عرشه لا يخفى عليه شيء من أعمال العباد ولا أقوالهم ولا بواطنهم بل يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. айтады, бұл Аллах Тағаланы көріп тұрғандай құлшылық ету дегеніміз негізінде иманның кемелдігі арқылы келетін бір дәреже, мәртебе дейді. Ол сезімді көптеген адамдар жоғалтып алғанда, көптеген адамдар ол сезімге жете алмайды. Жалпы мұсылмандар көп негіз әлемде, алхамда. Бірақ ішінде мүміндер өте азды. Мүміндер дегеніміз ол сол Аллах Тағаланың тарапынан болатын барлық нәрселерге иман келтіргендер. Олар өте аз. Мұсылмандардан мүміндер аз. Енді мүміндерден қарағанда мұхсиндер, яғни ихсан дәрежесіне жеткендер мүлде аз да. Яғни дәреже жоғарылаған сайын шеңбер тарыла береді. Шеңбер тарыла береді. Енді ихсан дәрежесі қалай келіп шығады екен, ол иманның кемелдігі арқылы туындайды да.
Ал иманның кемелдеге кашан болады? Егер адам Аллаһка, оның исем сипаттарына толық иман келтірсе, яғни Аллаһтың исем сипаттарын бұрмаламаса, Аллаһтың Құранда келген хадисте айтылған исем сипаттарына иман келтірместен оны бұрмалап, немесе оның мағыналарын Аллаһка тапсырып жіберіп, адамдарды адастырмаса, сол кезде келеді екен да. Ал мынау қазіргі таңда Аллаһтың исем сипаттарын бұрмалап жүрген адамдар, олар İhsan derecesine jetti deb aytuu öte kıyın, ütken olar köp degen Kur'an'da anık aytılgan, hadiste anık kelgen Allah'tın isim sıfatlarını jokka çıkarada, anı jokka çıkarmasa da burmalaydı, dürüst emes tapsirlermen tüsündüredi. Yani adam Allah'a onun isim sıfatlarına tolık iman keltiru kerek. Yani Allah Tağalanı körüp turganday, jüreğimen sezip turganday körünüşse bolu kerek ta. Yani Allah Tağala arşının üstünde Allah Tağala buyuradı, Allah Tağala kullarının ısın baskaradı, Allah tarafından ıs tüsüydü jer betine, amaldar köterledi, adamların ruhları Allah Tağala'a qaray köterledi. Osının barlığın adam nesteu kerekken, közmen körüp turganday, jüreğimen sezip turganday körünüstene alu kerekken, sezine bölüü kerekken. Sonday sipatta, sonday halde qoşluq ete bilse, onda ihsan derecesine jetken boladı. Mine Allah Tağalanı sondayaq Qoyyum, yani özü tırışı, eş nersege muhtaj emes, jene barlığın tırgızıp tırışı, olarga ömür berüşü, özü tırı mängilik, jene jaratılıstarga ömür berüşü, estüşü, körüşü, aziz, yani kudretti, eş vaqtta jeñilmeytin, hakim, dana, buyruşı, qaytarışı, barlık sipattarına iman keltirgen küyde Allah'a kulsılık etse, onda ol ihsan derecesine jetedi. Sondayaq Allah üçün jaqsı köredi, Allah üçün jek köredi. Allah razı bolğan närsege razı bolat, Allah aşulanğan närsege aşulanadı. Allah Tağalanın barlıq närsesin iman keltiredi. Yani Allah Tağalanın jaqsı köretin ekendigine, Allah Tağalanın jek köretin ekendigine, Allah Tağalanın razı bolatındığına, Allah Tağalanın aşulanatındığına, Allah Tağala qalağan närsesin istey alatındığına, қалаған нәрсесін үкімет алатындығына, осы нәрсенің барлығына иман келтіру керек баракалафикум. Сонда Аллах Тағала арсының үстінде көтерілу болса да, Аллах Тағала жеті қабат астында жатқан жердегі болып жатқан нәрсенің барлығын біледі. Және көздер ұрланып қараған, сонда жүректер жасырған нәрселерді де біледі баракалафикум. Аллах Тағала айтады ғой: وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُهُ وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ. Біз адамның нәпсісі не уәсуәс қылатынын, яғни адамның ойына келіп қалған бір сәт ойды да білеміз. Біз расында адамға күре тамырынан да жақынбыз деді. Аллах Тағала барлығын біледі. Сіз ойламай тұрып ойлайтын нәрсеңізді біледі. Сіз сөйлемей тұрып сөйлейін деп жатқан нәрсеңізді де біледі. Барлығын біледі. Осы нәрсенің бәрін біліп, егер адам шынайы көріністе шын ықласпен құлшылық ететін болса, онда ихсанның бір дәрежесіне жеткен болады. Уамашадул ихсан аслу амалил кулуби куллиха. Расында ихсан көрінісі бұл жүректегі амалдардың барлығын қамтитын ұлы бір көрініс. Файна юджибул хаяа вал иджлала ват тағзима вал хашята вал махаббата вал инабата ват таваккула вал худуа лиллахи субханаху ва тааля ва дзулла лаху ва йақтаул васваса ва хадисан нафс ва йаджмаул қалба вал хамма аля Аллах. Расында бұл ихсан көрінісі адамға сондай бір сезімдерді алып келеді дейді. Адамға ұялу сезімін ұялатат бойына. Сондай Аллах Тағаланы ұлықтау, Аллах Тағаладан қорқу, Аллахты жақсы көру, Аллахқа тәубе ету, Аллах Тағалаға қайту, Аллах Тағалаға тәуекел қылу, Аллах Тағалаға толық мойынсынып өзін төмен алу деген сияқты сондай бір көркем сипаттарды сол адамға алып келеді екен. Сонымен қатар уасвасты кеседі, яғни Аллах Тағала жайында мұсылмандар жайында жаман ойлауды, дін жайында жаман ойға баруды неғылады, кеседі дейді, тоқтатады дейді. Сонда яқы жүректің барлығын тек Аллах үшін бір орында жинайды. Аллах Тағаладан басқа нәрсені ойламайтын болады да сонда намазда. Неге сахабалар намазда тұрған кезде аяқтарына кіріп кеткен жебенің оғының жаңағыдай ауыртпашылығын сезбейтін болған? Неге үйлер өртеніп жатса да ешбір естімеген көріністе намаз оқыған? Өйткені олардың жүрегі Аллаһтан басқа еш нәрсені ойлап тұрған жоқ. Ол жерде қызық емес оларға. Бүкіл жүректерін алып, былай Аллаһтың алдына былай тапсыра салған адамдар да.
Sonday körünüşte namaz okuyan, sosun onları sol namazdan lezzet alan. Sol namazlar onlarda jaxşılıqqa verip jamanlıktan qaytargan. Sol namazlar arqalı onlar Allah Taala Kur'an'da sipattagan müminlerin sipatlarına iye bolgan. Barakallahu fikum. Al bizde qazır ketip jatkan kemşilik qaydan dep anadan bir izdeymiz, anadan bir sıltau tabamız, anagan bir jaba salamız. Bırak negizi qaraytın bolsaq, istin bäri sol namazda ketip jatkan kemşilikten bolu mümkün da. Barakallahu fikum. فحظ العبد من القرب من الله على قدر حظه من مقام الإحسان وبحسب تفاوت الصلاة حتى يكون وبحسبه تتفاوت الصلاة حتى يكون بين الرجلين بين صلاة الرجلين من الفضل كما بين السماء والأرض وقيامهما وركوعهما وسجودهما واحد. Айтады, адамның Аллаһқа жақын болуы немесе Аллаһтан алыстауы бұл адамның сол бойындағы ихсанның көрінісіне, ихсанның оның бойындағы үлесіне байланысты болады деді. Және де осы ихсанға қарай адамның, екі адамның нам арасындағы айырмашылық аспан мен жердің арасындағы айырмашылыққа дейін жетеді деді. Яғни Имам Аль-Қайым рахимахуллаһ айтқандай, екі кісіні көресің деді. Екеуі де бір имамның артына ұйып тұр. Екеуі де бірдей сәжде қылып жатыр, бірдей ұзын сүрелерді оқып жатыр, бірдей ұзақ рукуқта тұрып жатыр. Бірақ екеуінің сауаптары аспан мен жердің арасындағыдай айырмашылықта болады дейді. Неге? Өйткені біреу намазында лағып тұрды. Намаздан басқа барлық нәрсені ойлады да. Ол саяхатта да ойлады, сапарда да ойлады, ананың үйінде отырған кезінде ойлады, анау жоғалтып алған нәрсесінде есіне алып алды. Бүкіл нәрсесін ойлап шықты намаздан басқа. Ал анау намаздан басқа еш нәрсені ойлаған жоқ. Сол үшін екеуінің сауабының арасы аспан мен жердей болады. Баракаллаһу фикум. Аллаһтың алдында дәрежелер бауырлар, ол біздің көп жасаған құлшылықтарымыз себепті емес, біздің жүрегімізге қаншалықты орныққаны себепті Аллаһтың алдында дәрежелер бөлінеді екен. Сол үшін Имам Хасан аль-Басри рахимахуллаһ табиіндерге өсиет қылып айтады. Уағыз насихат жасап айтады: "Мә сабақакум Абу Бакр ва Умар бикасрати ас-сала ва ла бикасрати ас-сиям". Аллаһпен ант етейін дейді, Абу Бакр мен Омар сендерді көп намаз оқумен немесе көп ораза ұстаумен озып кеткен жоқ дейді. Walakin ma waqara mimma waqara fil qalbi wa saqdaqatul a'mal. Алайда олардың сендерді озып кетуінің басты себебі олардың жүректеріне орныққан осы шыншылдық, ихсан. Сондай-ақ сол шыншылдықта, ихсанда, иманды, ықыласты амалдар растай түсті дейді. Аз амал жасаса да, ықыласты, ихсанды көріністе жасады. Сол үшін ол амалдарға береке берілді. Сол амалдар арқылы дәрежелері көтеріліп, Аллаһтың алдында мәртебелері өсті. Ал кейінгілер амалдарды көбейтті, бірақ жүректері Аллаһтан алыстаған сайын дәрежелері де төмендей берді да. Аль-машхадул хамис, 5-ші көрініс, машхаду аль-минна, яғни бүкіл жақсылық Аллаһтан екенін мойындап құлшылық қылу. Ва хуа ан яшхада анна аль-минната лиллахи субханаху каунуху ақамаху фи хаза аль-мақам ва ахалаху лаху وافقه لقيام قلبه وبدنه في خدمته فلولا الله سبحانه لم يكن شيء من ذلك كما كان الصحابة يحدون بين يدي النبي صلى الله عليه وسلم يحدون بين النبي صلى الله بين يدي النبي صلى الله عليه وسلم فيقولون والله لولا الله ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا. يعني бұл дегеніміз адам намазға тұрған кезде бұл бүкіл жақсылық Аллаһтан екенін біліп тұру керек та. Яғни Аллаһ Тағала болмағанда мен бұл жақсылыққа лайық емес болар едім. Аллаһ Тағала болмағанда, Аллаһ Тағаланың маған деген мейірімі, маған деген жақсылығы болмағанда мен бұндай жақсылыққа лайық емес болатын едім деген сияқты өзінің Аллаһқа деген мұқтаждығын білдіріп, Аллаһтың оған берген жақсылығын мойындап тұру екен намазда. Баракалфим, өйткені кім намазға лайықты емес болса, Аллаһ ол адамды намаздан алыстатып қояды. Сол үшін қазіргі таңда жүрегім таза деп намаз оқымай жүрген адамдар негізі жүрегі ең кірленген, ең лас адамдар да. Өйткені Аллаһ Тағала лас кір жүрекке қарамайды, назар аудармайды. Оны намаздың нұры кіретін лайықты жүрек емес деп таниды да. Сондықтан оны намаздан алыстатады. Баймышасам хадисте айтқандай, Аллаһ Тағала дүниені сүйген құлына да, сүймеген құлына да береді. Ал иманды тек сүйген ғана құлына береді.
Ал кимди кимди Аллах сүйгөн болсо, ага намаз насип этет. Аны мен намаздын арасын байланыштырат да. Өйткени намаз бул Аллах менен сүйлөшөтүн, мунажат кылатын жалгыз ибадат орун. Намаз аркылуу сиз Аллах Таала менен байланышка түшөсүз. Намаз аркылуу сиз Аллах Таалага бар муң муктаждыгыңызды, бар кажеттериңизди айтасыз. Аллах менен сырласасыз. Баракалуу фикум. Ал ким бул нерсеге лайык эмес болсо, намаздан алыс жүрөт ал адам. Намаздан алыс жүрөт. Сол үчүн сахабалар радиаллаху анхум ошол нерсени түшүнүп, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саламдын алдында өлү жанагындай жырлатып айтатын болгон экен. Аллах болмаганда Аллах менен ант этейик, биз туура жолго келмеген де болар эдик, сондай эле садака да бермеген, ары намаз да окумаган болар эдик деди. Аллах Таала Куранда айтады, Хужурат сүрөсүнүн 17-чи аятында: "Ямуннуна алейка ан асламу, кул ла тамунну алейя исламакум, балиллаху ямунну алейкум ан хадакум лил имани ин кунтум садиқин". Олар, эй Мухаммед, олар саган келип, ислам кабылдагандарын миндетсинет дейди. Оларга айт дейді, сендер міндетсінбеңдер исламға келгендеріңді, алайда Аллах міндетсіне алады. Сендерге тура жолды берген үшін дейді. Егер шыншыл болсаңдар дейді. Баракалла фикум. Яғни Аллах Таала сендерге иман берген үшін, сендерді иманға туралыққа бастағандық үшін Аллах Таала міндетсіне алады. Аллах Таала ол нәрсені айта алады. Сендер исламға келгендеріңді міндетсінбеңдер дейді. Айтады, Аллаху субханаху ва тааля хуаллази жаала аль-муслима муслиман валь-мусаллия мусаллиян. Расында мусулманды мусулман еткен, намазханды намазхан еткен ол Аллах Тааланың бір өзі ғана. Бүкіл жер бетіндегі жақсы адамдар, ғалымдар, салихалы құлдар барлығы жиналып, бір адамды намаз оқытайық деп тырысатын болса, бірақ Аллах оның намаз оқығанын қаламайтын болса, еш бір пайда бере алмайды ол адамға. Өйткені Нұхтың баласы, Нұх пайғамбар бола тұра, Нұхқа иман келтірмеді. Нұхтың әйелі мен Лұттың әйелі, екі білдей үлкен пайғамбардың әйелдері өздерінің күйеулерінің тағуатына жауап бермеді. Неге? Бұл мысалдардың барлығын Аллах Таала неге Құранда келтіреді? Өйткені біз білуіміз үшін да. Адам өзінің біліміне немесе өзінің туралығына сүйеніп қалмау керек. Аллах кімге тура жолды қаласа, сол туралық табады, ал кімге Аллах Таала тура жолды лайық етпесе, бүкіл адам жабылып, оны туралыққа шақырса да ол адам туралыққа келмейді. Мың жылға жуық дағуат қылған Нұхтай кім дағуат қыла алады қазір? Айтыңыздаршы. Ал Аллах кімге туралық қаласа, ол кәпірдің әйелі, жер бетіндегі ең үлкен тиранның әйелі болса да иманға келеді екен. Мысалы, Фирауынның әйелі Асия бинт Музахим радиаллаху анха ва ардаха. Я Асия анамыз мысалы да. Ең үлкен тиранның жер бетінде ол сияқты күпірлікке ешкім жетпеген жетпейді де. Мен сендердің жоғары раббыларыңмын. Менен басқа сендерде құлшылық ететін тәңір жоқ деп өзіне тәңірлік шақырған адам да ол. Өзіне тәңірлікті нәсіп еткен адам. Сондай адамға Аллах Таала хидаят берді. Сондай адамның әйеліне Аллах Таала хидаят берді. Баракалла фикум. Осы мысалдардың барлығын Аллах Таала адам баласы ойлану үшін оның жаңа туралық беру тек Аллахтың ғана қолында екенін түсіну үшін Аллах Таала мысал келтіріп айтады. Тағы да басқа бір аятта Аллах Таала айтады, пайғамбарға саралайсам, бұл ең жақсы дағуат қылушы да пайғамбар Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллам. Пайғамбарымызға саллаллаху алейхи ва саллам айтады, иннака ла тахди ман ахбабта валакинна аллаха яхди ман яша. Сен жақсы көріп тұрған адамыңды туралыққа бастай алмайсың, алайда туралыққа бастайтын ол Аллах Тағала ғана дейді. Яғни пайғамбар салсам көкесі Абу Толибтің ислам қабылдағанын қатты қалаған. Сонда да Аллах Тағала ескертіп айтады, сен Аллах қаламайынша сенің туралыққа шақыруың адамдарға ешбір әсерін тигізбейді деп пайғамбар салсамға туралық тек Аллахтың ғана қолында екенін түсіндіріп айтады. كما قال الخليل خليل ابراهيم عليه الصلاه والسلام ايت ديده ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا امه مسلمه لك ابراهيم عليه السلام дуа қылып жатады бұл кім бұттарды өз қолымен сындырған Құранда имам үмбет деп келген адамда жалғыз өз үмбет болып келген адам енді сол айтады Раббым мені және менен кейінгі менің ұрпақтарымды перзенттерімді саған мұсылман болған күйде сондай-ақ намаз оқыған күйде қыла көр дейді. Баракалла фикум. Басқа бір аятта Ибрахим айтады,
Rabbi cealni mukim as-salâ ve min zürriyeti. Rabbim beni ve benim perzentlerimde namaz okuşlardan ete gör dedi. Fel minnetu lillahi vahdahu fi an ceala abdahu qaiman bi ta'atihi. Ve kâne hâza min a'zami ni'amihi aleyhi. Sonuctan bukul minnettigini yani bukul minnetsinu bul Allah'a gana tan. Barakallahu fikum. Allah Taala Kur'an'da aytqanday Nahl suresinin 53-cü ayetinde "Ve ma bikum min ni'metin fe min Allah." Sendirdeki qanday da bir nimet ol Allah tarafından dedi. Başka bir ayette Allah Taala aytadı: "Velakinna Allaha habbaba ileykumul imana ve zayyanahu fi kulubikum ve karraha ileykumul kufra vel fusuqa vel isyan ulaika humur rashidun." Alayda ol Allah sendirdin jüreklerine imandı сүйікті етіп қойған, сондай-ақ оны жүректеріңде зейнеттеп қойған деді. Дәл сол сияқты сендердің жүректеріңе көпірлікті, пасықтықты Аллаққа қарсы келудің жек көрініс етіп қойды деді. Міне кімнің бойында жүрегінде осы сипат табылса, яғни иманды жақсы көріп тұрса, иман жүрегінде зейнеттелсе, сондай-ақ күпірді жек көріп тұрса, пасықтыққа баруды жек көріп тұрса, Аллаққа қарсы келуді ұнатпаған болып тұрса, онда улайка хумур рашидун, міне солар тура жолда болғандар, туралықтағылар деді. Hucurat suresinin 7. ayeti. Ve hazal meşhedü min a'zamil meşahidi ve enfa'iha lil abdi ve kullama kana al abdu a'zama tevhidan kana hazzuhu min hazal meşhedi atam. Міне бұл көрініс ең пайдалы және ең ұлы болған көріністердің бірі дейді. Кімде кімнің тавхиды жоғары болған болса, осы көріністен алатын үлесі де жоғары бола береді дейді. وفيه من الفوائد يعني بل كورنستن علناطن بايدالار أنه يحول بين القلب وبين العجب بعمل بالعمل ورؤيته فإنه إذا شهد أن الله سبحانه هو المان به الموفق له الهادي إليه شغله شهود ذلك عن رؤيته والإعجاب به وأن يصول به عن الناس على الناس فيرفع من قلبه فلا يعجب به ومن لسانه فلا يمنه به ولا يتكثر به وهذا شأن العمل المرفوع. Бұл нәрсенің пайдасы дейді, адам егер жақсылықтың барлығын Аллах Тааладан екенін мойындайтын болса, онда өз-өзінің амалдарымен, өз-өзінің құлшылық ғибадаттарымен тамсанбайды, бәлки әрдайым өзінің кемшілікте жүргенін сезінеді. Осы арқылы адам өзіне тамсану деген аурудан, жұлдыздық ауруынан алыс болады. Баракалла фикум. Қазіргі таңда жұлдыздар көп та, Аллах сақтасын. Жұлдыз ауруына ұшырап қалғандар көп, 1-2 жыл оқып келеді де жұлдыз болып жүреді. Субханалла, адамдарға ұстатпайды, оларға бір сұрақ қояйын, бір мәселені талқылайын десе, жаңағыдай бір ғалымдар сияқты не нөмірлерін бермейді, немесе звондаса алмайды хабар. Субханалла, үмбет, мұсылман үмбет, қарапайым халық, сендерге хабарласпағанда кімдерге хабарласады сонда? Олардың мәселесін сендер шешпегенде кімдер шешеді сонда? Субханалла, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям пайғамбар бола тұра, адамдар мен жындардың елшісі бола тұра, иә? Ең ұлы дағуатшы ғой. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям бір әйел кісі келіп, өзінің бір жаңағыдай сұрақтарымен келсе, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтады. Мединаның қай бір жеріне барып, міне осы жерде отырып мен мәселемді талқылайын десең, сенімен бірге барып мәселеңді талқылауға дайынмын деп айтады. Кез келген жеріне шақыр, сол жерде сенің мәселеңді, сұрақтарыңды талқылаймыз дейді. Бұл пайғамбар сасам жаңағыдай сахабалар сипаттағандай пайғамбарымыз саласаның есігінің алдында бауап дейді ғой. Бауап деген жаңағыдай күзетшілер болмайтын, кім қаласа барып пайғамбар сасамның есігін тақылдатып барып сұрақтарын қойып пайғамбар сасамнан керек мәліметін алатын болған. Дәл сол сияқты жаңағыдай адамдарға мүмкіндік жасау керек та. Керісінше бізде жаңағыдай кейбір адамдардың берген дұрыс емес тәрбиесі себепті халық пен білім ізденушілердің, толиптердің арасын бөліп тастағанда оларға жоқ жақындама, жолап кетсең жаңағыдай күйесі жоғады, анау мынау деген сияқты. Субханалла, сонда біз дінді не үшін үйреніп жатырық? Егер оны біреулерге үйретпесек, егер халық ол білімнен пайда алмаса, не үшін оны біз үйреніп жатырық? Ол ертең өзімізге қарсы құжат болып келмей ма қияметте? Пайғамбар сасам хадис айтқандай, "Мансу иля анша инфакатамаху уллима яумал қиямати билиджамин минан нар" деді. Кімде кім бір нәрсе жайында сұралып, оны жасырып қалған болса, біле тұра. Яғни пайда мен зиянды өлшеу бабынан емес, ешбір себеп жоқ, біле тұра айтпай қойды просто. Онда қияметте ол адам оттан болған жүгенмен жүгенделеді деді. Осы нәрселер бар да.
Barakallahu fikum. Bastısı adam yığılmağı gerek, yıldız ağırlığına uçuramağı gerek. El-Meşhedü Sâdis 6. Körünüz. Meşhedü Taksir. Adam özünün kemşiliğini her daim sezinip moyındap jürü deyit. وَاَنَّ الْعَبْدَ لَوْ اِجْتَهَدَ فِي الْقِيَامِ بِالْاَمْرِ غَايَةَ الْاِجْتِهَادِ وَبَذَلَ وُسْعَهُ فَهُوَ مُقَصِّرٌ Adam balası қаншалықты амал жасаса да, қаншалықты құлшылық етсе де, ол бәрі бірде Аллаһтың ақысында кемшілік жіберуші екенін түсіну керек. وَحَقُّ اللَّهِ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى عَلَيْهِ أَعْظَمُ Аллаһтың құлына деген ақысы одан да ұлы. وَالَّذِي يَنْبَغِي لَهُ أَنْ يُقَابِلَ بِهِ مِنَ الطَّاعَةِ وَالْعُبُودِيَّةِ فَوْقَ ذَلِكَ بِكَثِيرٍ Ал Аллаһтың берген нығметтеріне, Аллаһтың берген жақсылықтарына адам өтем ретінде құлшылық ғибадаттарын есептейтін болса, онда оның құлшылық ғибадаттары Аллаһтың нығметтерінің жақсылықтарының қасында түкке тұрмай қалады. Уа анна азаматаху ва джалалаху субханаху ва тааля яқди мин аль-убудийяти ма ялику биха. Сондай-ақ Аллаһ негізі ұлықтығы арқылы, Аллаһ өзінің үстемдігі арқылы, ұлықтығы үстемдігі арқылы құлдарынан көбірек ақы талап ете алады. Бірақ Аллаһ тағала мейірімділік танытып, құлдарына жеңілдік қылып, кейбір ғибадаттарды ғана парыз қылды да. 5 уақыт намаз оқсаңыз, 50 уақыт намаз оқығандай боласыз. 50 уақыт намазың сауабын аласыз. Аллаһ тағала жеңілдік қылды, бұл үмбетке сондай жеңілдіктерді жасады. 50 уақыт намазының сауабын алады, 5 уақыт қана оқса да. وَإِذَا شَهِدَ الْعَبْدُ مِنْ نَفْسِهِ أَنَّهُ لَمْ يُوَفِّ رَبَّهُ في عبوديته حقه ولا قريبا من حقه علم تقصيره ولم يسعه مع ذلك غير الاستغفار والاعتذار من تقصيره وتفريطه وعدم القيام بما ينبغي له من حقه егер адам баласы осы нәрсені сезінетін болса онда Раббысының ақысын толық орындамағанын біледі өзінің кемшілік жіберіп жатқан тұстарын сезінеді сол сезім оны Аллаһтан көп кешірім тілеуге және де Аллаһ тағаладан сол кемшіліктері үшін Аллаһ тағала оны кешіруін сұрап жүреді дейді. Сол нәрсеге итермелейді екен да. Ал кімде кім өз-өзімен тамсанып қалған болса, амалдар толық орындап жүргенмін деп ойлайтын болса, онда ол адам Аллаһтан кешірім сұрамайды кемшіліктері үшін. Ол барлығын толық көріністе, кемел күйде жасап жүрмін деп ойлайды да. Сол үшін оның тілі Аллаһтан кешірім сұрауға бармай қалады екен. Баракаллаху фикум. وَمِلَاكُ هَذَا الشَّأْنِ أَرْبَعَةُ أُمُورٍ Осы нәрсенің барлығын ұстап тұратын, осы алты нәрсенің алты көріністің барлығын жинайтын нәрсе төртеу дейді. نِيَّةٌ صَحِيحَةٌ Сахих дұрыс ниет. وَقُوَّةٌ عَالِيَةٌ Және жоғары дәрежеде болған күш қуат, яғни құлшылық ғибадаттарын жасаймын деген анық шешім. يُقَارِنُهُمَا رَغْبَةٌ وَرَهْبَةٌ Сондай-ақ Аллаһтан қорқу және Аллаһқа ұмтылу деген нәрселер осы төрт нәрсе жиналатын болса, осы айтылған алты бүкіл сипатты өз бойына жинайды. فَهَذِهِ الْأَرْبَعَةُ هِيَ قَوَاعِدُ هَذَا الشَّأْنِ وَمَهْمَا دَخَلَ عَلَى الْعَبْدِ مِنَ النَّقْصِ فِي إِيمَانِهِ وَأَحْوَالِهِ وَظَاهِرِهِ وَبَاطِنِهِ فَهُوَ مِنْ نُقْصَانِ هَذِهِ الْأَرْبَعَةِ أَوْ نُقْصَانِ بَعْضِهَا Міне осы төрт нәрсе жиналатын болса, адамның иманы кемел бола түседі дейді. Адамның кемшілігінің, иманының әлсіздігі, кемшілігінің көптілігінің барлығы сыртқы амалдарында болсын, ішкі жан дүниесінде болсын, жіберіп жатқан қате кемшіліктерінің барлығы осы төрт себептің, төрт қағиданың, төрт ереженің кем болуы себепті дейді баракаллаһу фикум. فليتأمل اللبيب هذه الأربعة الأشياء وليجعلها سيره وسلوكه ويبني عليها علومه وأعماله وأقواله وأحواله فما نتج من نتج من إلا منها وما ولا تخلف من تخلف إلا من فقدها والله أعلم والله المستعان وعليه التكلان وإليه الرغبة وهو المسؤول بأن يوفقنا وسائر إخواننا من أهل السنة لتحقيقها علما وعملا إنه ولي ذلك والمعنى Сондай-ақ озып кеткен адамдар тек осы төрт нәрсені жинау арқылы ғана озды. Артта қалып кеткен адамдар тек осы нәрсені жоқ қыл, осы нәрседен айырылу себепті ғана артта қалып кетті деді. Аллаһ тағала жақсырақ білуші, Аллаһ тағала өзі жәрдемші және біз Аллаһқа ғана тәуекел етеміз, тек оған ғана ұмтыламыз және сұрақтарымызды, барлық қажеттерімізді тек Аллаһтан ғана сұраймыз. Аллаһ тағала бізді және барша әлі сүнна бауырларымызды осы айтылған уағыз насихаттарға амал етуді және осы уағыз насихаттарда айтылған білімдерді өз бойына, өз бойларына сіңіруді Аллаһ тағала барша бауырларымызға нәсіп етсін дейді. Өйткені Аллаһ тағала дұғаларға жауап беруші, жақсылық беруші,
Ол біздің қамқоршымыз, неткен жақсы қамқорша. Аллаһу алам, осы арқылы шейхтің сөздері тамамдалды. Келесі сабақта иншаллах, әлләдина хум фи салатихим хашиун, олар намаздарында қорқып тұратындар деген үлкен тақырып жайында сөз қозғайтын боламыз. Аллаһу алам. والله تعالى أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك